Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Boxrec.com сайты өзінің жаңартылған рейтингтерін жариялады. Оған сәйкес біздің боксшыларға қатысты бірқатар жаңалықтар бар. Мен бірінші таза қазақстандық боксшылардың pound for pound тізімін айтатын боламын. Оған сәйкес Геннадий Головкин бірінші орында сенім түрде қала беруде. Осы ретте айта кетер бір нәрсе бар. Көпшілік Геннаны белбеуі жоқ қой, ол неге бірінші орында тұрады деп жиі сұрайды. Boxrec балдық жүйемен санайды. Ал мұнда ең ұзақ бокстас келе жатқан тек Головкин ғана. Оның үстіне Triple G-дің қандай белбеулер алғанын білесіздер. Сондықтан Головкин әлі біршама уақыт мұнда билеп төсейтін болады. Ал екінші сатыға Мейірім Нұрсұлтанов заңды түрде көтерілді. Соңғы жекпе-жегін сайт өте жоғары бағалаған болатын. Өйткені қарсыласы жеңілмеген, әрі түрлі рейтингтерде жоғары орындарда болып келген еді. Демек, мансабын аяқтауға жақын тұрған Головкинді қоспайтын болсақ, Мейірім енді ресми түрде Қазақстанның ең үздік профи боксшысы. Я, оның еншісінде ешқандай белбеу жоқ қой, қалайша бірінші дейтіндер де табылар. Мұнда да жауап бар. Нұрсұлтанов өз мансабында шынайы мықты боксшылармен жиі шығып отырған. Остан оның жинаған ұпай коэффициенті де айтарлықтай мол. Мейірімге мен сәл кезірек тоқталамын. Ал біз ары қарай жылжиық. Үздік үштікті Сергей Липинец сүйіндеп тұр. Мұнда да сол Мейірімнің тәжірибесі бар. Сергей қазір өз салмағы бойынша әлем чемпиондығына үміткер. Мұнымен қоса бір кездері белбеуді де иеленген болатын. Қарсыластарының рейтингі де жоғары. Демек, Мартук ауылының тумасы еліміздің үшінші боксшысы. Жәнібек Әлімханұлы 4-ші сатыда тұр. Бұған дейін ол 3-ші орында болып келген болатын. 5-ші орында Али Ахмедов. Бұл оның бұрынғы орны. Ешқандай өзгеріс оған қатысты орын алмады. Ары қарай тізім бойынша Бекман Сойлыбаев, Жанқош Тұраров, Руслан Мадиев, Евгений Павлов және Батыр Жүкембаевтар орналасуда. Міне біздің осы сәттегі үздік ондығымыз. Әрине тізімнен шығып қалғандар да бар, бірақ бұл аса маңызды емес. Енді мен орта салмақ бойынша орын алған өзгерістерді айтамын. Boxrec.com сайтта қазақстандықтар дендеп тұрған орта дивизионда әлде Геннадий Головкинді бірінші орында ұстауда. Әрине бұл тізімде әзірге Геннадийден асып кеткен ешкім жоқ. Boxrec оның үстіне ешқандай ұйымдардың рейтингтеріне алақтамайды, жалпы рейтингті шығарады. Екінші сатына британдық Лиам Смит өзінде ұстап тұр. Үшінші орында да британдық, сол Лиам Смиттен тұлған Крис Юбенк үздіктер қатарында. Төртінші орында мексикалық Хайме Мунгуя, ал бестікті Карлос Адамас түйіндеуде. Ал сол Адамастың артынала Мейірім Нұрсұлтанов келіп жайғасты. Жәнібектің мұндағы орны 9-ші, оның алдында Лара мен Сергей Деревянченко бар. Енді Мейірімге бір жолата тоқталайын. Күні кеше ғана жауапты жекпе-жекті жеңіп алған жігітіміздің ендігі жолы қандай болмақ? Әрине, оның да бар ойы орта салмақта қандай да бір белбеу алу. Бұл ретте Мейірімде бірнеше жол бар. Бірақ маған жеткен шынайы инсайтқа сенер болсам, қазір бауырымыз IBF бойынша чемпиондыққа бастар жолды көздеп отыр екен. Бұл Эскива Фалькаомен болар жекпе-жек. Соңғысында байқаған шығарсыздар. Нұрсұлтановтың жанында Эгис Климас болды. Бұл азамат Мейірімді Америкада жүрген кезінде біршама ерткен еді. Сосын боксшы қазақстандық промоушенде болғанда ол аздап алыстап кетті. Бірақ бір жолата қол үзген жоқ. Кешегі Оңтүстік Кореяда өткен кездесуде Мейірімге ұйымдастырып берген Климас екендігі анық. Демек, олар қайта бірге жұмыс жасай бастады. Ал Климас чемпиондық жекпе-жектер ұйымдастырып бере алады. Бір сөзбен, назардан тыс жүрген мықты боксшымыз қайтадан әлемге жарқ ете қалды. Енді әлемдік мамандар орта салмақта қазақ үздіктерін қарағанда бірінші болып назарлары Мейірімге ауады. Неге Жәнібектен жоғары тұр деп сараптайды. Сосын қызығушылық туындатады. Өкінішке орай, Мейірім WBC бойынша чемпиондыққа түсе алмайды ау. Мұнда Чарло деген алтын жұмыртқа туатын тауығы бар ұйымның. Оны баяғыдақ белбеусіз қалдырып, басқаларға мүмкіндік беру керек еді. Бірақ ұйым президенті Маурисио Сулейман американдыққа тиіспеуде. Демек, IBF бойынша туындап тұрған тиімді жолға көшу керек. Бұл кездесу бойынша келіссөздер жақын уақытта басталады, дейді инсайдер. Демек, жаз айларында Нұрсұлтанов Фалькао жекпе-жегін күтіңіздер. Екеуі жолығатын болса, Мейірім бразилиялықты сабап тұрып белбеуді аларына мен күмәнім жоқ. Өйткені оның шамасы оған жетеді. Енді ойды қорытындылайық. Әлемдік профи бокста қазақтар дендеп келеді. Геннаның салып берген сара жолымен жігіттер барлық белбеуді алулары әбден мүмкін. Жәнібекте қазір бір белбеу бар. Мейірім тағы біреуіне ұмтылып отыр. Чарло мұндай қыспаққа көп шыдас бере қоймас. Бір күні ол да белбеуді босатады. Дегенмен қауіпте жоқ емес. Ар жақтан Хайме Мунгуя қарап тұр. Бер жақта Карлос Адамас бар. Мен қауіптенетін қос қарсыласы осы екеуі. Ал қалғандарына әзірге алаңдайтын жағдай емес. Дегенмен осы тұста қос қазақ бір-біріне кедергі жасамай ма деген сұрақта жоқ емес. Жәнібек әне орта салмақта абсолют боламын дейді. Мейірім болса IBF-ті алғысы келеді. Сонда не болмақ? Жә, ақырын күтейік. Бар қызық енді басталып келе жатқан секілді ғой. Бейнематериал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды.
Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.